Келін енді сол шаңырақ хақында тоқтасақ, себебі бізде сол көрсетуіміздің кезектегі бөлімі сол ене менен келінің қарым қатынасы хақында. Негізі, бүгінгі күнде сол көплеген ажырым жағдайлары бар. Өзіңіз көз қарасыңызда, яғни өзіңіздің жеке пікіріңіз, бүгінгі күнде қандай қызды келін қылған болар едіңіз? Мінез құлқы тарапынан, жүріс тұрысы тарапынан, тек қана өзіңіздің жеке пікіріңізді ауызекі түрде айтып өтсеңіз, сәулелендірсеңіз. Енді мен былайша қарағанда көп, енді ел аралап жүреміз ғой. Ел аралап жүреміз, ағайын туған, дос жаран деген бар. Көшеде қоңсылқы бар деген, балаларымның, қызларымның достары бар. Енді көбінше сондай бір ажырымдар көп болып жатты. Дұрыс. Былайша қараса, қыз бала ұзатып алып кетті ғой, аманат. Біріншіден не? Біріншіден ол аманат. Аллаға аманат, кейін оларға аманат. Енді бір ауырлау зат, енді бір сәл қолайсыздау болып та естілуі мүмкін адамдарға да, сол қыз бала сол шаңырақтың әулетін көбейту үшін. Дұрыс. Сол ұл бала өзінің көбеймейді ма? Дұрыс па? Дұрыс. Бір былайынша қарағанда бір қопал естілі мүмкін. Енді сол әулетіңді көбейту үшін инсан саған келіп отыр. Айтады ғой, әр бір баланы дүнияға келтіргенде ана столдан тірі шыға ма, тірі шықпай ма, оны бір Алла біледі. Дұрыс. Өмірін қойып баратыр ғой, анелдік үйінде жүре бергенде. Ол әулеті көбейту үшін ғой. Соның ішінде ол адам саған сондай адам келтірді. Сен бір қымбат баға нәрсені бір сатып алғанда да әлпештейсің ғой. Әлпештеп киесің, я болмаса тағасы. Дұрыс. Ал оның бейбаға зат қой ол қыз. Бейбаға зат қой. Бағасы жоқ оның. Оны бриллиантқа да сатып ала алмайсың, қалесең, не? Оның ұлыма бағасы жоқ. Сенің тұқым тебереңді айтқанда әулетіңді көбейтуші бейшара инсан келтіріпті. А сен оған сондай бір жақсы бір күйеу тәрбие, оған енесі де сөйлесе, оған күйеуі де сөйлесе, бекеші де сөйлесе, қайнаға, қайнысы, басқасы да қайнапасы сөйлей берсе, ол не бір адамның бір қоры ма? Мен сол нәрсені көбірек ойлаймын, не? Әмеше айтып кетемін, сіздердің әулетіңізді көбейтуші адам, бейшара, өзінің балалық шағын, өзінің мазалы, сондай бір пақтада ұйып тұрған бір ұясынан келген адам ол, не? Дұрыс. А не қылады соған жылы сөзімді бір азматай айтып, оның күйеуін бақырған аз емес қой? Дұрыс. Күйеулері жүрде бір әлі жақсы бір мазал емес қой, барлығында тілі болады әмесіне. Әлбетті. И айтады, тілі шығып кетті келінім дейді. Тілі қаяқтан шығады, ол адам баласы, қайта-қайта сөйлесуі мүмкін. Он сөз өсте бір сөз қайтаруға хақсы жоқ па оның? Дұрыс. Соны ұшында мен ойлаймын, осы нәрсені бір ойланса екен деп енді қыз бала қыздың жаманы болмайды. Қайсы адам өзінің қызын жаман көп бағады, жаман болып тәрбиеледі? Ә, жаман болсын деп айтпайсың ба? Дұрыс. Ақылыңды айтасың, керек жерінде бақырасың. Соны ұшында қыз баланың бір сондай сынып, өмірде ажырасып, баламенен қалып, һәм тағы сондай бір қызларды көремен, сонда өзімше, ай, молодец, берекет тапсын деймін. Сол баланың аузына тіслеп, оқытады, шайда алады, сол баланың киіндіреді, оқытады, сондай дәрежеге жеткереді, сол күйеуінен ажырасқаннан кейінен да, мен сенсізім жасап білемен ғой дегендей қалыпты, жасап білет қызларымыз. Әлбетте. Әлбетте, оған күші де жетеді. Қызлар негізінде хаял адам негізінде батыр болады. Батыр болмағанда ол үйінен өзге үйге бармайды ғой. Дұрыс. Қара басы. Бір өзі кетеді ғой, біреу ерсіп кеткен жоқ қой үйінен. Бір өзі шо шаңырақта, екінші шаңырақта қара басы барады. Ол неге баратыр, қандай жерге баратырды? Білмейді. Білмейді. Маңайынан көреді барлығын. Адамның маңайына не жазылса сол болады. Ол мен айтайын, сен айт, маңайға жазғаннан қашып болмайды.
соның ұшында бәрбір де жақсы сөз, жақсы қабыл алу, сол барған жердің енесі болама, атасы болама, қайнапасы, сол үйдің инсанларының әмесі жақсы ет қабыл алу, жылы сөзбен қабыл алса, жылы бір неғыл көрсетсе, өзін бір жылы үйге кірсе, сол адам бешері, ол қыз бала барған келін бар ғой, еш нәрсесін аямайды сол үшін. Оған айтудың қажеті жоқ, сен қызмет ет, сен өйт, бүйт деп не, біз оны құлдыққа алған жоқпыз. Біз оны жар қылып, яр қылып алдық. Ертеңгі балаларымыздың анасы, әулетіміздің дауамшысы деп алдық. Біз оны құлдыққа алған жоқ. Менің сөзім ауыр десе, әлбетте кешірім сұрай ма мен, не? Оға да, орылы пікірлер болды. Әлбетте бүгінгі көрсетуіміз барысында бізді көп қана қыз-келіншектер тамашалап отырған болса, жүрегіндегі бір қандай да бір дәртін сіз бүгінгі күнде телеэкран арқалы кең жәмеетшілікке ен жайдырып жатырсыз десек болады. Һәм бұны көрген һәр бір хаял қыз, һәр бір шаңырақ өздеріне керек жерін түртіп алуына біздің сеніміміз кәміл. Хақиқатында да сол келіндер хақында оға да бір орынлы пікірлерді қозғадыңыз. Олар сол өзінің туылған ана жерін, ата анасын, жақын инсанларын, туысқанларын тасылап, екінші бір шаңыраққа тек қана сол өмірлік жолдасына сенген халда, сүйенген халда барады. Һәм оннан тек қана сондай бір қолдау-қуаттау күтеді. Өзі біздің қарақалпақта ырым, үрпәдет деген көп, соң арасында сол ырымайды. Негізі сіз ырымға қалай қарайсыз, одан кейін мен сарауымды берсем сақында. Жақсы қараймын. Ырым етеме. Ұлыма, неге десем? Ырым, осы бір Аллағым, ұлыма, барлық қандай Алла тарапымен не берілген болса, қандай бір шариғатта не жазылған болса, соның барлығы жүрегім төрінде. Әмесіне, неғыл десем екен, ырымға қараймын, ырымам етемін өзім. Рахмет. Әлбетте әр бір қуанышты күндерде, хәтте сол шашу тойларда да, шашу шашқанда ырымлап біздер де өзіміз аламыз. Жеткерсін деген мәнісі. Сол да ырым ғой енді барлығы. Құрдан бір шашпайды ғой. Дұрыс. Һәр бір нәрсенің екінші тарапы болғанда және бір ұнамсыз бір нәрселер бар десек те болады, соны мен сізге сол сұрау ретінде берім келіп тұрды. Келін екінші шаңыраққа түседі. Һәм сол уақытта келінді сол сыннан өткереді. Һәм мен сол 7 жастан 70 жасқа шекемгі сынайды, бір жыл дауамында сынайды десек те болады. Һәм сол досларымның шаңырағында да, бір танысларымда да сондай бір нәрселерді ұшыратаман, екінші шаңыраққа түскеннен кейін кішкене күйеусіз шаңырақ, яғни ол шаңырақта кішкене бір күйеусіз жағдай болып қалса да, азғана бір күйеусізліклер, ұрыс-керістер болып қалса да, келіннің аяғы құтылы келмеді деп сол енесі тарапынан айтылатын екен. Һәм сол ырымлаған халда осы келін келгеннен кейін сол нәрсе болды. Хәттегі мен естім, сол келін келген екен, ертесі күні үйіндегі сол сиыры өліп қалған, соны да келіннен көреді. Яғни сол келіннің аяғы құтылы келмеді деген мәністе. Соны келініне турыдан тура айтқан екен. Әлбетте ол инсанға ауыр. Сіздің бұған көзі қарасыңыз қандай, сіз оған сенесіз бе? Сенбеймін ондай нәрсеге, себебі құтылы келмеді деген нәрсе жоқ. Ол келін бала сондай жақсы ниетпен, ақ көкірегімен сол шаңыраққа баратырыпты ғой. Жаман ниетпен баратырған жоқ қой. Да, мен ұзатылып кетсем, екі айдан кейін қайтып келемін, болмаса барғаннан кейін сиыр өліп қалсын деген нәрсе жоқ қой. Жақсы ниетпен баратырыпты ғой ол шаңыраққа. Мен әлбетте сол шаңыраққа барсам, бақытты ете мен сондай сүйікті яр боламын, сондай бір сол енемнің сүйікті бір келіні боламын, һәм сырласы, һәм досы боламын деп баратырыпты. Дұрыс. Ешбір қыз жаман ниетпен бармайды. Әлбетте. Таза шаңыраққа. Дұрыс. Ол дұрыс пікір, ол келін өйтті бе, бірақ негізінде ол шаңырақтың сиыры өлсе үші де жақсы. Себебі мынандай бір не бар. Например, әжел сол үйге келсе, алдына кім шықса, соны жанына алады екен. Демек, оның сиырымен кетіпті ғой, а сол шаңырақта бір адам кетсе не болады? Дұрыс. Например,
Мен мысал ретінде айтуым мүмкін, менің үйімде құстарым бар. Жақсы көремін сондай улитка, қос басқа нәрсе бір басқаша нәрсе, сиыр, ит-бит басқа нәрсе бақпайман. Сол құсым менің өмірлік болдасым ауырып қалды. Ваңсаға түсті да. Сөйтіп баса-бастап жүрміз. Құсларға да қарауға уақытым жоқ. Мені суын дән бәрі берген шарымызда көмше күйім қарайды оңен. Сөйтіп, бір аптадан кейін ба, сол күйім да бір енді тез-тез алып тұрады. Үйге кіріп келгеннен құсыларын сұрады. Ұмытып кеткен мен сол құсыларды мен. Хау, мынаны біреу өліп қапты ғой деді. Қыз өліп қапты да, қыз. Құсымның қыз несі өліп қапты. Хау, бағана азанда сайрап тұрып еді ғой. Дедім да. Сөйтіп балам айтты. Папа деді, өлсе сен орныңа алған шығар деді. Өз сондай бір не бар деді, ырым бар деді. Не? Әжел келген уақытта қайсы бірі алдына шықса соның жанын алады екен дегенде. Сөйтіп біз соған жорып қойдық. Онда сенің тірі қалғаның, сенің қорына кеткен екен. Деді. Сол сияқты сиырды бәлкім сол үйдің бір ең жақсы, бір үлкен тұлғасы, біреудің орнына кеткен шығар. Ондай етіп сен келген екен сиырым өліп қалды, пішігім өліп қалды, итім өліп қалды деп айтуға болмайды. Ол жақсылыққа. Демек, сол үйдің шаңырақтың бір адамның орнына кеткен болып есептеледі деді. Енді мен оны өзім бір ойлап тапқаным жоқ, ол үлкен бір нелерді ғұламалы адамдардың айтуынша сондай деп айтады. Мен өзім ойлап тапқаным жоқ. Рахмет. Демек, һәр бір нәрсенің қайыры бар. Демек, һәр бір нәрсені жақсылыққа жору керек. Жақсылыққа жору керек бар нәрсені. Аха, рахмет. Білесіз бе, осы қыздар хақында көрсетуімізде тек қана сол қыз балаларға, келіндерге байланысты сұрауларды бергенімізден кейін менің көп қана достарым, қайал қыздар Instagram тармақтарында сол өзінің ішіндегі сұрауларға жауап тапқысы келеді. Яғни сол келген меймандарға келін сондай сұрау берін, мынандай сұрау берін, мен шаңырағымда мынандай нәрсе болды. Мысалы үшін психологтар келсе, оларға мынандай сұрау беріп көрің, олардың жауабын білгіміз келеді деп, сол жеке өзіме жазғаннан кейін сол өзіңізге беріп отырмын. Яғни бұл да бір достымның ілтимасы еді. Яғни ішілей қатты қиналған, сол түскен уақытымда ертесіне сонда сиыра өлген уақытта маған турыдан туры келіп, енем сенің аяғын құтылы келмеді, келуден біздердің сиырымыз өлді деген мәністе сондай бір кеуілсіз жағдай болған, сондай бір гәплер келінге қарата айтылған. Демек, бұл 100% дұрыс, һәм оны тек қана жақсылыққа жору керек. Кетсе сонымен кетсін десе болады ғой, мәліметтердің бәрі сол сиырмен кетсін деп айту керек. Оны келген адамға сенің қадемі сондай болды. Қалай оның өмірінің өмір бойы оның ішінде дыққып. Енді ол бешара келін дайым үйінде ешнәрсе өлмеге, шықта өлмеге деп қорқып жасайды. Дұрыс. Қорқып жасайды, онда қорқыныш болады. Үйінде бір зат болса, күтіп отыр, қазір маған енем келеді, ямыса күйем, я қайнапам келіп, тағы бір затты менен көреді деген. Қалай болып, бір-біріне сенбеушілік пайда болады да, қалай сонда олар ар жағына да жасап кетеді. Дұрыс, ол да бір мида травма болды. Травма болды, ол күтіп отырады. Енді үйінде бір зат болса, сол келін, сол үйінен біреу келіп, әз маған бір зат деп айтады ау деп, өмір бақи қысылып, иненің ұшында жүреді. Сонда өмір болды ма? Дұрыс айтасыз. Сонда оған қапа болмай қойсын. Рахмет, әлбетте бізді тамашалап отыр. Һәм сондай бір пікірде жасап отырған инсалар, әлбетте пікірі өзгеру деген ойдамыз. Жоғарыда өмірлік жолдасыңыз хақында айтып өттіңіз. Негізінен сол бүгінгі күнде жас шаңырақларды өзіңіз бізден жақсы білесіз, қызларды ұзатып жатырсыз. Сол жас шаңырақлар арасында күйеу менен келіннің арасындағы қарым-қатынас шаңырақта қандай болу керек негізінде? Сол келіннің өмірлік жолдасына деген қарым-қатынасы, күйеудің өзінің өмірлік жолдасына деген қарым-қатынасы. Ұлымаластырып айтқанда шаңырақтың ауызбіршілігінің кілті неде деп ойлайсыз өзіңіздің жеке пікіріңізді айтып өтсеңіз? Яғни жас шаңырақларға сіз де енді екі баланың анасыз өзіңіз бұл ұстаз ретінде айтып өтсеңіз? Шаңырақты ұсылап қалу, енді біздер көздемесін, өмірлік жолдасымызбен бірге 35 жыл болды шаңырақтарымызға да. Мен енді ақтанып айтсам да болады, бір мәртеде бір ұрсып керісіп, үйіме барып көрген адам емеспін. Ұрсып керісіп. Ұрсамыз шаңырақта болады. Кесе бір күн емес, бір күн сынады дейді. Соның ұшында арасында
ыдыс аяқтарым бір-бірімен шағылысып тұрады солай. Бірақ енді ұрысқан кезде жүрді бір үлкен ұрысқа айландырмаймыз. Сонда арасында болады ол, бәрі өпіліп қаласың, бір сөзі бір жақпай қалады өзіңе. Я болмаса енді біз өнер адам болғаннан кейін көбінше жаңағы концертте, тойда боламыз. Бір кеш келген кездері сәл ауырлау сөйлейді. Бірақ сен енді зорға үйге жетіп келген кездері енді бір өзің ақ болса, саған сөйтіп сөйлеген жақпай қалады. Иногда сол кездері азмас бір көтерілгілеп қоясың да, неге өй деп айтасаң дейді. Мен де болмаса сенбесең жүр, әнекей автобус анда мынандай келді деп, жаңағыдай ашуланып енді біз кейін басылады, бір бірімізді басыламыз. Бірақ бала бәрібір ата, мама, папаны қосып тұрады бала да. Сол балаларымыз үшін өкпелесіп, ұрысып, сол балаларымыз қиналмасын, балаларымыздың көңіл күйі төмен түспесін. Одан қала берсе, ұрыс болған үйде 40 күн береке болмайды деді. Ал соның үшін де сол балаларымыз үшін күліп ал деп кейіннен жарасып кете береміз. Бірақ енді орынсыз сөйлеп, орынсыз саған тисе берсе, ондай шаңырақтардан көремін де. Маскүнемдікке беріп, ой, өмір бір мәрте беріледі, мына маскүнем күйеуі менен қалай жасап жатыр екен, ай мынандай күнде ол ішіп келе берсе берекеті жоқ, иә балаларымның берекеті жоқ, ол да шу болып ондай шаңырақтардан көремін. Бар ғой енді елшілік, не дұрыс, енді аяйсың, балаларынан аяйсың, өзінен аяйсың, не адамға өмір бір мәрте беріледі. Мен ойлаймын, әгер бұл қайтар дүние деген, әгер ол әйеліне сондай бір жағымсыз, жүрегін жаралап сындырып өзін көрсетіп күнде шаңырақты айған шу болса, оның қыз перзенті де бар, ұл перзенті де бар. Сол нәрсе ертең қызына келеді. Например, мысалға сол күйеуінің әйеліне қандай нәсебетте болған болса, ертең қызының күйеу баласы сондай болады. Бұл қайтар дүние. Сол кездері әке қиналады. Сол кезде не деп айтады ол? Сен не менің қызыма сондай неғыласың деп. Сол кездері айтуы мүмкін ғой. Сіз не уақытында әйеліңізге сөйлемедіңіз ба ондай деп, не соның үшін бұл қайтар дүние. Әйелін өзінің жұбын қандай етіп құрмет етіп, қандай етіп мүнәсебетте болса, оны қалай еркелетсе, біздер бір не ол дейміз, ысқылаған сайын жалтырайтын нәрсеміз ғой. Дұрыс айтасыз. Біздерге жақсы сөйлесе, біздер оған жақсы тамақ береміз, дұрыс па? Дұрыс. Сол күні өзіңнің бар мехіріңді салып тамақ пісірсең, ауға пісірсең, қандай мазалы болады. Ал оған жесесін жемесе қойсын деп пісірген ауқатыңды пішіқтай жемейді. Дұрыс. Соның үшінде ол өзіне қайтып келетін зат. Қандай ащы сөз сөйлесе, оған ащы тағам келіп кеште. Дұрыс. Бұл қайтар зат барлығы, не? Мен сол нәрсені түсіндіре алмаймын кейбір кездері, не? Соның үшінде мен ойлаймын, егер қызы болса, егер оның ұлы болса, барлық перзент болады, шаңырақ болғаннан кейін перзент болады. Бұл қайтар дүние. Ертең өзің істеген нәрсеңді екінші сериясын көріп отырасың. Соның ішінде сәл ойланыңқырап, қалай десем екен, бір біреудің кеуінен сындырмай, сол кішкене бір азғантай берген өмірді мазақ жасаған жақсы болады. Екінші сериясын көрмей қояйық, екінші үшінші сериясын қолмай. Дұрыс. Сол бәріміз сол мынаға серия емес, бір серия болып дауам еткені жақсы деп ойлаймын. Осы мына шаңырақ па, ұяда не көріп, осы ұя ма, екінші балаларының шаңырағын көріп, қызларының шаңырағын көріп, біздер сүйсініп жасауымыз керек, тойып жасауымыз керек соған. Біздердің басымыздан өткен нәрсені олардың шаңырағында екінші сериясын көріп отырсақ, онда бұл дүнияның қызығы жоқ, керегі де емес. Рахмет, оға да орылы пікірлер, һәм әлбетте әрбір инсанның құлағының құршын қандыратығын пікірлер десем қателеспеген боламын. Көрсетуіміз өзі сол ярым сағатқа мөлшерленген болса да, бүгінгі сәулетімізде ұзақ дауам етті. Себебі жай пікірлер, үгіт нәсиятлар һәм қайыл қызларымызға жай ұсыныслар берілмекте, һәм көрсетуімізді біз тоқтатқымыз келмей жатыр. Дегенменен бізде уақыт шектелген, ең соңғы сұрауымызбен өзіңізге жүздесек. Демек, өзіңіздің дүр өтушілігіңіз, шаңырағыңыз, бүгінгі күнде қайыл қызларға деген көзқарасыңыз хақында тоқтадық. Келін және бір мәрте осы көркем өнер тарауына қайтсақ, бүгінгі күнде әрбір
талантлы жас көзімізді қуандырады. Әлбетте, олардың арасында сіздің сол шәкіртлеріңіз де бар, яғни Муса Молдабаев, Малика Бейімбетова һәм басқа да шәкіртлеріңіздің жетістіктері бүгінгі күнде көзімізді қуандырады. Енді сізге сондай бір сұрау менен жүзленгім келіп тұрды. Бүгінгі күнде Қарақалпақстанда сондай бір талантлы жастар оға да көп, себебі сол жақында ғана сол мәдениет министрлігі тарапынан Ёш эстрадалық шоу бары шөлкеместірілді. Ол жердегі сол талантлы хауазы, әжайып қош хауаз, сол жас талантларды көріп, бәріміз қуандық. Демек, сіздің пікіріңізше, бүгінгі күнде оларға жетерлі дәрежеде ітібар, ымканият қаратылып атырма, һәм соларға қандай ұсыныс білдірген болар едіңіз, осы дүретушіліктегі жұмыслары бойынша қандай бағдар берген болар едіңіз? Талантлы жасыларымыз, қош хауаз қыз жігіттеріміз оға да көп. Былайша айтқанда көбісімен қолына өтеді. Әмесі осы демалыс деп атырмыз ғой енді, отпуск дейді, ұстазларға береді оған 26 күн отпуск. Соның өзінде де бір не болып жатқан жоқ, қоймайды. Бәрібір де сол үйге келіп, таярланып, сол жаққа көрсетіп жіберемін деп есіміз тынбайды, аллаға шүкір. Бірақ біз тек осы жерде тоқтап қалып жатырмыз. Дұрыс. Осы жерде тоқтап қалып жатырмыз. Басқа бір не қылдаймыз, мәдениетімізді эстрада, мен басқа жүнеспен жұмысым жоқ, мені дұрыс түсінесің деп ойлаймын. Басқа бақшылық, фольклор или там классика деген зат, мен оны тарапты айтып отырғаным жоқ. Мен олармен ұлыма өзімнің жүнесімді айтып отырмын. Мен сол біз эстрадамызды енді әзір бір хаужап тұрған жанрдың біреуі ғой эстрада, 7-7 жасты ішкен тұңлайды. Соны біз тек күсі жүрде рамкада қатып қойып отырмыз. Басқа жаққа таңту, басқа бір елге конкурсларға қатасы, тек кеше Қазақстанда осында бірге Муса Молдабаев өзін жақсы көрсетіп келді. Әменсі қабарыңыз бар. Жұда бір қуаншылы бар, әм жұда неше тур толғатып отырдым. 6 ай ма, неше ай давамында болды осы нәрседе. Жұда жақсы көрсетті. Мінекі енді сондай бір Қарақалпақ эстрада жөнелісін басқа мемлекеттерде көрсетуіміз керек. Себебі біз екте үш жерде қалып қойып жатырмыз. Өзіміз айтамыз, өзіміз қоямыз, өзіміз тыңдаймыз. Ол болмайды. Қарақалпақ эстрадасы Қарақалпақ қосында басқа мемлекеттерде де осы эстрада жөнелісін тыңдап көру керек. Себебі біз тыңдап жатырмыз қой. Қазақ эстрадасы, қырғыз эстрадасы, өзбек, татар, там Россия сынды барлығы шетелдік, Англия, Франция барып тыңдап жатырмыз қой. Біздердің де қосықтарымызды сондай дәрежеде тыңдайтын дәрежеге баруымыз керек. Бірақ жеңіл желпі қосық емес, салмағы бар, салдамалы қосықтармен танылуымыз керек. Рахмет, оға да орлы пікірлер болды. Демек, біздің қосықтарымызды сол сырт мемлекетлерде де тренд дәрежесіне айландыруымыз керек. Айландыруымыз керек. Өздеріміздің Қарақалпақ тілінде Қарақалпақ налаларыменен айтылатын өз алдына ырғағы бар. Басқа мемлекеттер айта алмайды. Біздің қосықшыларымыз басқа мемлекеттің қосықшыларын айтуы мүмкін, бірақ біздің Қарақалпақ қосықшылары басқа мемлекеттер айта алмайды. Мен оны 100% сен етіп айтамын. Рахмет, оғада орлы пікірлер болды. Демек, әлбетте, бізді тамашалап отырған жас талант иелері енділікте сол сырт мемлекеттерде болып өтетін сол таңдауларды да қатынасып, өздерінің сол Қарақалпақ эстрада жүйесін танытады деген ойдамыз. Әлбетте, олардың ішінде өзіңіздің де шәкіртлеріңіз бар. Сізге һәм сіз арқалы бәрі шәкіртлеріңізге осы көрсетуіміз арқалы тек қана үмітлер тілейміз. Келің сөзіміз жұмағында халқымызға тілегіңіз болса, мархамат. Мен сол халқыма тілегім ең бірінші нәрсе тыныштық. Елімізде тыныштық болсын. Біздер сол мәдениет тарауында істейтін болғаннан кейін тыныш елге қосықтар да жарасады, тойлар да жарасады. Соның үшін де тыныштық тілеймін. Әр бір шаңырақ аман болсын, шайқалмасын. Барлықтарына тілейтұғыным бауырлар бүтін болсын, келін түсірсін, қыз ұзатсын, әр бір шаңыраққа той жарасады. Мен соны тілеймін. Рахмет.
Демек, достар, қадырлы телетамаша көйлер, бүгін студиямыздың қадырлы мейманы, Қарақалпақстан халық артисті, профессор Гүлнара Мундиева болды. Өз кезегінде сізге АТВ телеканалымыздың барлық төретушілік жәмәті, кәсіпкерлеріміздің атынан қымбатлы уақытыңызды ажыратып, бізге келіп өзіңіздің ажайып пікірлеріңізді, сол өмірлік тәжірибеңізден келіп шыққан халдағы сол үгіт-насихатларыңызды бергеніңіз үшін шексіз минеттарымыз, һәм әлбетте сіздің әрбір пікіріңіз, үгіт-насихатыңыз біз жастарға, бізді тамашалап отырған жас қыз-келіншектерге, жас шаңырақларға әрбір күнінде бір керек болуына сеніміміз кәміл. Сізге айрықша рахмет айтамыз. Һәм осы орында болса, сізге, төретушілігіңізге тек қана табыстар тілеген халда көрсетуімізді жұмақтаймыз. Демек, достар, қадірлі көззал қыз-келіншектер, бүгінгі қызлар хақында көрсетуіміз осының менен өз жұмағына жетті. Өз кезегінде сіздерге тек қана хаяллық бақыт тілейміз. Осы орында болса, көрсетуімізді түсіруге жақыннан жәрдем берген пайтақтымыздағы пайызлы мәскан Эдисон ресторанына мінетташылығымыз шексіз. Демек, сіздерменен болған қызлар хақында көрсетуі мен бастаушыңыз Захида Шәрбаева менен бір ерікте болды.